Саламатсыз ба, құрметті студенттер. Батыс Европа елдерінің сыртқы саясаты 1945-1991 жылдардағы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Германия Федеративтік Республикасы 1945-1991 жылдардағы. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Германиядағы саяси өзгерістер, мемлекетті бөліске салу мен ыдырауы, әлеуметтік-экономикалық даму туралы мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Германияның бірігуі мен ішкі және сыртқы саясаты туралы тарихи деректер арқылы көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Германияның саяси экономикалық дамуы. 1945 жылы 23 мамыр айында Германияның мемлекеттік тіршілігі тоқтатылды. Германия бөлінген Эльзас және Лотарингия, Франция, Судетска область, Чехословакия, Позен, Варталанд бөлігі, Померания, Польшаға. Шығыс Пруссия, КСРО мен Польша арасындағы бөлінді. Литваның Клайпецка облысы КСРО құрамына қайтарылды. Эйпені және Мальмеде облысы Бельгияға қайтарылды. Люксембург мемлекеттігі қалпына келтірілді. Құрметті студенттер, осы картаға назар аударыңыз. Екінші дүниежүзілік соғыстан нәтижесінде одақтастар армиясы фашистік Германия оккупациялады. Германия территориясын АҚШ, Ұлыбритания, Франция, КСРО мемлекеттері оккупациялып, 4 зонаға бөлді. АҚШ, Ұлыбритания, Франция оккупацияланған зона батыстық зона деп аталанды. КСРО оккупацияланған зона шығыстық зона деп аталанды. Ең негізгі принциптері бұл деген демилитаризация, қарусыздану, демократияландыру, декартелизация, картелді жою. 1946 жылдың 2 желтоқсанында Ағылшын-Америка зоналар бірігіп, бизонияға айналған болатын. Батыс оккупациялық зоналардың бірігуіне байланысты, 1948 жылдың ақпанында бизонияға француз зонасы қосылып, тризония пайда болды. Жалпы батыс оккупациялық зонасын экономикалық даму деңгейіне Маршал жоспары көлеміндегі көмек елеулі ықпал етті. Маршал жоспары көлемінде батыс Германия аймағы 1948-1952 жылдар аралығында 1,4 миллиард ақш долларымен көмек алды. Германия Федеративтік Республикасының басшысы федеральды президент. Оны осы мақсатқа шақырылған конституциялық орган федералды жиналы сайланды. Оған Бундестаг депутаттарымен осынша көлемдегі өлкілік парламентте сайлаған өкілдер енді. Президент көпшілік дауыспен 5 жылға сайланатын болды. АҚШ, Ұлыбритания және Францияның оккупациялық әскері Батыс Германия жерінде қалау отырып, оның ГФР үкіметінен қатысынасы оккупациялық статут арқылы белгіленді. Яғни, батыс мемлекеттер қажет деп тапқан сәтті билікті өз қолдарына толығымен немесе қандай да бір бөлігін алуға құқылы болды. 1949 жылдың 7 қазанында Герман Демократиялық Республикасы құрылды. Экономикалық ғажайып шаруашылығы Людвиг Эрхен мен байланысты. Осы слайдта Людвиг Эрхардтың бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Егемендігі шектелісу болса да, бұл Батыс Германияны 1955 жылы 9 мамырда НАТО-ға мүше болуына жол ашқан еді. Бұған дейін 1952 жылы көктемінде Сталин екі Германияны бейтараптық күйде қосу жөнінде ұсыныс жасаған болатын. Бірақ бұл ұсыныс Батыс Германия басшылары жағынан да, одақтастар жағынан да қолдау таппады. Германия Федеративтік Республикасының экономикалық ғажайып шаруашылығы Людвиг Эрхард пен профессор Людвиг Эрхард пен байланысты.
ГФР халық шаруашылығы министрі 1949-63 жылдарды, федералды канцлердің орынбасары 1957 жылы, федералды канцлер 1963-66 жылдары болған. Осы слайдта Людвиг Эрхардтың бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. 1960 жылдардың басында Ақшын үкімет басына Джон Кеннеди келгеннен кейінде олар өзін Батыс Германияға қатысты саясатын ұстанған. Батыс Берлин қауіпсіздігіне Батыс мемлекеттерінің осы елде қалатындағы кепілдік жасайтығын мәлімдейді. Бірақ 1961 жылдың 13 тамызда Берлин қабырғасын тұрғызу кезінде олардың қарсылығы демократия қарсылықтан аспады. Мәскеу Шығыс Германияны қоршауға алды. Осы Берлин қабырғасы салынғаны дейін 1961 жылдың шілде айында ғана Шығыс Батысқа 30 мін адам мекен жайып ауыстыруға мақсатында өтіп кеткен болатын. Халықаралық қатынаста алға жылжу мақсатында 60 жылдарын ішінде Батыс Германия Шығыс Европа елдермен де қатынасын жақсартуға талпынады. ГФР Хальштейн доктринасынан бас тартпайды, экономикалық тұрғыдан Бухарестке және Будапештке сауда өкілдерін ашады. Хальштейн доктринасы 1949-69 жылдары Батыс Германия, Шығыс Германия тәуелсіз ел ретінде мойындамау жөнінде саяси бағыты. 1958 жылға дейін Хальштейн ГФР мемлекеттік хатшысы қызметін атқарды. Хальштейн доктринасы негізгі бүкіл Германияның атынан өзін көрсетуші және герман халқының бірден бір өкілі ролін атқарған ГФР үкіметінің талабымен үйлеседі. 1969 жылы 5 наурызда федеральды президент Густав Хайнеман болды. Ол тіпті Аденауэрдің тұсында шығыс пен батыстың өзара түсіністігін жақтаған болатын. Вилли Брандт 1969 жылдан 74 жылға дейін федеральды канцлер болды. Ол қоғамды дамытудың ең тиімді жолды ретінде әлеуметтік реформаларды қарастырады. Жүргізілетін сайлау реформасы бойынша 18 жасқа толған жастарға сайлауға қатыса алатын болды. 1972 жылы өткен сайлауда жас сайлаушылардың 55% ГСДП-ға дауыс берген. Сонымен Вилли Брандт үкіметі жоғары білім жүйесін реформалауды да қолға ала бастады. Себебі үкімет ГФР-дің Ақш, Жапония және тағы басқа елдердің жоғары оқу орындарынан деңгейінен қалып қалмауын көздеді. 1969-71 жылдары стипендиясын қамтамасыз ету ақысыз білім беру, академиялық дәрежелерді қорғауға үлес қосу жөнінде федеральды заңдар қабылданған болатын. Нәтижесінде студенттердің саны екесе өсті. 1972 жылы олардың саны 600 мың адамды құрады. Бір қатар жаңа университеттер ашылды. Білім беру жүйесі қаражат бөліне бастады. 1970 жылы білім беру жүйесіне шыққан шығын көлемі 30 миллиард марканы құраған. 1973-75 жылдарда Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық жөнінде мәжіліс көлемінде мемлекет аралық ынтымақтастығы қол жеткізіледі. Бұл жетістік негізінен осы шығыс саясатының нәтижесі еді. Сондай-ақ шығыс саясаты ГФР-нің әлем алдындағы беделінің өсуіне өзіндік ықпалын тигізді. Вилли Брандт қызметтен кеткен соң 1974 жылдың 16 мамырында үкімет басына Гельмут Шмидт келді. Бұл кездегі федералды президент 1974-79 жылдар аралығында Вальтер Шелл болса, ал 1979-84 жылдары Карл Карстенс болған еді. 70-ші жылдарда бір қатар капиталистік елдермен салыстырғанда ГФР-ді жаппай елеулді қозғалыстар көп бола қойған жоқ. Бұл негізінен елдегі әлеуметтік саясатын жетістіктермен түсіндіріледі. 1970-78 жылдары ГФР-ді жылына орташа есеппен 200 мыңға таяу жұмысшылар мен қызметкерлердің тұрмысты тоқтату болды. 70-ші жылдардың аяғына қарай жұмысшыларға өздерінің нақты жалақысын сақтау күннен күнге қиындай түсті.
және ГФР-да тарихында алғаш рет ол төмендей бастады. 1980-ші жылдардағы ГФР. 1982 жылы Шмидт үкіметі жанұя және жастар заңы бойынша бөлінген әлеуметтік шығынды 10.3%-ға қысқартты. 1981 жылдың сәуір айында 2.5 миллион темір өндірушілер қатысқан ереуіл болды. Бұл ереуіл осы жылдардағы ірі көтерілістен бірі еді. Шмидт үкіметі сыртқы саяси бағытында француз президенті Жискар Дестен бірге европалық интеграциялық үрдістің дамуына көп үлесті қосты. Олардың іс-әрекетінен нәтижесінде европалық қаржы жүйесі құрылды. Франциямен жақсы қатынаста бола отырып, Шмидт ауыл шаруашылығы саясаты мен қоғамдастық бюджетін қаржыландыру тәртібін өзгертуге деген Ұлы Британия ниетіне байланысты қатаң позицияны ұстанды. Сонымен қатар, Шмидт Бенилюкс елдерінің Европалық одақ жобасын жасауын да қолдады. Құрметті студенттер, осы слайдта Германияның канцлерлері көрсеткен Конрад Аденауэр, Вилли Брандт, Герхард Шрёдер, Коль Гельмут и қазіргі кездегі канцлер Меркель, Ангела Меркель. Назар аударыңыз. Германияның бірігуі. 1980-ші жылдары екі немес мемлекетінің арасындағы қарым-қатынастар жаңа сипатқа ие бастады. ГФР-дің ресми үгіттеуінде жалпы германдық негіз сарыны байқалды. Ортақ мәдени мұра туралы тезис жиі қолданды. Хонекер ГФР-дағы демократиялық күштің жеңісінен кейін Германияның бірігу мүмкіндігін мәлімдеді. 1981 жылы Хонекер мен Шмидт кездесуінде Европалық құрлықта қауіпсіздікті қамтамасыз етуде ГФР мен ГДР-дің ортақ жауапкершілік формуласы жасалды. Бон шығыс германдық басшылықтан жаңа бағытын түсіне білді. Гельмут Коль ГДР-ға экономикалық қолдау көрсетуді жүзеге асырғысы келді. 1983-84 жылдары 1.9 миллиард маркаға тен несие беру жөнінде келісім жасалды. Екі елдің зиялы қауымдары мен жоғары оқу орындары арасында тікелей байланыс орнатылды. 1987 жылы алғаш рет тарихта ГДР басшысының Бонға сапары болды. Бұл сапардың саяси сипатына қарамастан, ГФР үкіметі шетел басшылары сапарларының салтанатты рәсімдерін барлық рәміздерін сақтауға тырысты. 1989 жылдың 9 қарашасында ГФР-да Германия тарихында орын алған елеулі оқиға. 1961 жылдан бері Германия ғана емес, бүкіл Европаға екіге бөлінген Берлин қабырғасы құлатылды. Құрметті студенттер, осы слайдта көрсетілген Берлин қабырғасы құлатылды. 1990 жылдың 18 наурызында тұңғыш рет 40 жыл ішінде ГДР тарихында еркін сайлау өткен болатын. Сайлау барысында шығыс германдық ХДО төрағасы Мезер жеңіске жетті. 1990 жылдың шілде айында Михаил Сергеевич Горбачев пен Гельмут Коль арасында келіссөздердің кейін Германияның бірігуі мүмкіндігі туды. 1990 жылы 12 қыркүйекте Мәскеу қаласында 2+4 келісіміне қол қойылды. Бұл құжатқа сәйкес бірігу 2+4, яғни 2 герман мемлекет пен 2-ші дүниежүзілік соғыста жеңімпаз атанған 4 ірі мемлекет КСРО, АқШ, Ұлыбритания, Франция формуласы бойынша жүзеге асуы тиіс еді. Британдық және француз басшылығының ұстамды позициясына қарамастан, оның мүшелері неміс халқының өзін-өзі басқару құқығын мойындады. КСРО президенті Горбачевтың ГДР-дан кеңес әскери шығаруды тездету жөнінде шешім қабылдау өте маңызды рөл атқарды. 1990 жылы 12 қарашада келіссөзге қатысушылар 2
қосым төрт формуласына соғыстан кейінгі Германияның құқығын мәртебесін айқындаған Германия қатысты соңғы реттеу туралы келісім шартқа қол қойды. Германияның соғыстан кейінгі аумақтарын мызғымастығы, ГФР-дің жаппай қырып жою қаруын иелену мен шығаруға тыйым салу жөнінде айтылды. Келісім шартқа сәйкес Германия өз әскери күштерін келісетін талапқа дейін қысқарту және барлық талаптарға орындауы керек болды. 1994 жылға дейін Шығыс Германия аумағында кеңес әскерінің қалуы мен оларды шығару тәртібі де реттелді. Екі неміс мемлекетін бірігуінің халықаралық мәселелерін реттеуге дейін ақ екі елдің интеграциялық үрдесі басталып кетті. 1990 жылдың мамыр айында ГДР мен ГФР үкіметтері экономикалық, валюталық және әлеуметтік одақтастық туралы келісім шартты бекітіп, ол 1 шілдеде өз күшіне енді. 22 тамызда ГДР халық палатасы ГФР сайлау құқығының негізінің жалпы германдық сайлауды өткізе жөнінде заңды қабылдады. 31 тамызда ГФР-дің негізгі заңының 23 бабына сәйкес 1990 жылдың 3 қазанда Германия біріктіру жөнінде келісімге қол қойылды. Яғни, бұл ГФР-дің мемлекеттік құрылымын жойылуын, оның құрамындағы өкілеттігін ГФР-ге қосылуы, оның аумағында Батыс Германия заңдары күшінің таралуын білдірді. 1990 жылдың 3 қазан күні ГДР атты мемлекет атауы өмір сүруін тоқтатты. Қазан айының ортасында Шығыс Германияның әкімшілік жүйесі Батыс Германдық жүйемен бірікті, және өлке лагтарға сайлау 14 қазанда болды. Брандербургте социал-демократтың жеңіске жетсе, қалған 4 өлкеде христиандық демократтар жеңіске жетті. 2 желтоқсанда Германияның барлық аумағында Бундестагқа сайлау болып өтті. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. Бұл деген Германия қабырғасы, соған ескерткіштер қойылған. Бұл деген Берлин қабырғасы, жойылған туралы тарихы. Германияның біргу елдің халықаралық жағдайын бекітті. Бірақ әлемдік саясат жүйесіндегі жаңа роль Германияға тек артықшылық ғана беріп қоймай, сонымен бірге ұлы державаның саяси қаржылық жүгі артты. 1990 жылдың қаңтарында Гельмут Коль ГФР-ге халықаралық мәселелер қақтығыстарды реттеу мен шешудің тыс қалу мүмкіндігі жоқ екендігін мәлімдеді. ГФР-ді НАТО-дағы саяси мәртебесінің өзгеруін оның одақтастарды қолдады. АҚШ президенті Джордж Буш үлкені ГФР-ді солтүстік Атлантикалық альянстың жетекші құрамына қатыстыруды аңғартқан және тен құқылы қозбашылық идеясын ұсынған болатын. Бірақ Гельмут Кол ресеймен тығыз қатынаста да сақтап қалғысы келді. Ресейлік әскердің Германияны шығарылуы 1994 жылдың 31 тамызында аяқталды. Нәтижесінде Гельмут Коль мен Борис Ельцин арасындағы қарым-қатынастар өзара достық сипатта болды. 90 жылдардың ортасында ресейлік-германдық пікір алмасу 80 жылдардың 2 жартысындағы кеңес-америкалық байланыс тәрізінде халықаралық қатынастарда үлкен маңызға ие болды. Құрметті студенттер, осы слайдтарға назар аударыңыз. 1998 жылғы парламенттік сайлау 1998 жылғы парламенттік сайлауда зор саяси тәжірибемен елді біріктіруіндегі ойсырата жеңіліс тапты ХДО партиясы, ал билік басына Генрих Шрёдер басшылығына социал-демократтар келді. Жаңа канцлер Генрих Шрёдерді алғашқы ішкі саяси қадамдары сәтті бола қоймады. Югославиядағы оқиғалар уақытша Шрёдердің реформаторлық жоспарының жүзеге асырылуына тоқтатты. Бірақ бұл қақтығыс саласынан оның үкіметі Германияның жаңару сайлауды бағдарламасын аса маңызды тармақтарына қайта оралды. 2000 жылдың сәуір айында партия төрағасы лауазымына
ГДР-дің бұрынғы азаматы Ангела Меркель сайланды. 1991 жылғы 31 желтоқсан Германия Федеративтік Республикасы Қазақстан Республикасын егемендігін таныды. 1992 жылғы 19 ақпанда екі ел арасында дипломатиялық қатынастар орнатылды. Екі жақты қатынастарын түрлі деңгейдегі байланыстарын жоғары қарқынмен айқындалдады. Екі мемлекет арасында саяси, сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық және білім беру саласында сондая халықаралық ланкестеге және ескерткімен саудаға қарсы қоршаған ортаны қорғауға бағытталған ынтымақтастықтың негізгі бағыттарын белгілейтін түрлі құжатқа қол қойылған болатын. Құрметті студенттер, назар аударыңыз осы дәрістің тақырыптың бекіту сұрақтары. Силабуста көрсетілген. Бүгінгі дәрістің сабағының әдебиет көрсетілген. Ұсынатын әдебиет. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осымен бүгінгі тақырыбымыз аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыз.